Ассалому алейкум, құрметлі телетамашығой достар, мүнәсібет көрсетуінің нәубеттегі саны және эфирде. Мамлекетімізде экологиялық жағдайды тұрақластыру, қоршаған орталықты қорғау, шаң боранларға қарсы күресу, жасыл қапламалы майданлардың санын артыру бағдарында жұмыслар нәтижелі дауым етпекте. Неке осы жұмыслардың нәтижелігін еледе артыру мақсатында Өзбекстан Республикасы президентінің 2024 жыл 24 сентябрь күні шаң боранларға қарсы күресу һәм ауа атмосферасының сапасын жақсылау бойынша бірінші нәубеттегі ілажылар хаққындағы қарары қабыл етілді. Біз бүгінгі көрсетуімізде әйне осы қарардың мазмұн ахметіне тоқталып өтпекшіміз. Бұның үшін студиямызға тесілі тарау уәкілдерін мұрат еткен біз. Хош келіпсіздер. Дәслеп көрсетуімізде осы қарардың мазмұн ахметіне қысқаша тоқталып өтсек. Өзбекстан Республикасы президентінің шаң боранларға қарсы күресу һәм хауа атмосферасын сапасын жақсылау бойынша бірінші нәубеттегі лажылары хаққындағы 2024 жыл 24 сентябрь күнгі ПАКА 338 саны қарары қабыл етілді. Қарар менен Өзбекстан Республикасында шаң боранларға қарсы күресу һәм олардың ақыбетін жұмсату бойынша 2024-2030 жылларға мөлшерленген мүлі бағдарлама тасдиқланды. Мүлі бағдарламаның тек арғы жөнелісілерінен бірі бұл 2025-2028 жылларда шаң боранларының прогноз һәм мониторинг қылу системасын қалыптастыру һәмде халықты ерте ескерту системасын жолға қою. Сондай ақ шаң һәм құм боранларының алдын алу һәм ақыбетлерін жұмсатуда жаңа технологияларды пайда ету һәмде аймақларда жасыл қапламаларды кеңейтіру белгіленген. Сондай ақ құрылыс майданларында шаң һәм құмлардың ғауаға көтерілуін алдын алу. Төртінші бағдары бұл шаң боранларға қарсы күресу тарауында халықаралық нәсібетті күшейтіру белгіленген. Сондай ақ осы қарарменен 2025 жыл 1 январдан бастап Ташкент қаласында 12 районда фон мониторингті әмелге асыру үшін автоматтастырылған кіші станцияларды орнату жұмысларын бастау белгіленген. Сондай ақ осы қарарда 2026 жыл 1 январдан бастап халықтың кең қатламы һәм жәмешілікті атмосфера хауасының сыпаты бойынша сенімлі мағлұматлармен тәмелілеу мақсетінде Ташкент қаласы аймағында орнатылған арнаулы мониторинг һәм таблоларды мәжбүрі рәуіште атмосфера хауасының патаслық дәрежесі һәмде гидрометеорологик мағлұматларды жариялап баруы белгіленген. Сондай ақ Өзбекстан Республикасы президентінің 2024 жыл 26 сентябрьдағы экология һәм атмосфера атырап орталығын қорғау тарауында ашықлықты тәмелілеу һәмде басқару системасын және де рауыжландыру ілажылары хаққындағы 149 саны парманы тасдиқланды. Парман менен 2026 жыл 1 январдан бастап шығындылар менен байланысты қызметлерді іспермелерге беру бойынша өткізілетін тендер процесслерін онлайн бақылау имканиятын жаратты. Сондай ақ осы парман менен санитар тазалау қарханалары тарапынан шығынды топлау шақапшаларға видео бақылау һәм шақапшалар іскерлігін халық тарапынан бақылау мүмкіншілігін жаратты. Рахмет мағлұматлар үшін. Әлбетте қарарда бірқатар ахметлі уазипалар белгілеп берілген екен. Енді телетамаша көйлерді қызықтыратығын сұрау, шаң тозаңлардың көтерілуіне қандай факторлар себеп болады? Осы жер планетасында инсаният жасағалы бері бар шаң. 18-ші әсірде ешқандай мына химикат, ямаса бір басқа нәрселер жоқ еді. Отын жағады. Ондан 18-ші әсірден кейін 20-ші әсірден бастап тас көмір, нефть, басқа нелер патасланып бастады. Енді 21-ші әсірде білесіз, жүдә қатты кетті. Әсіресе мына әскери хауаны жүдә бұзу, зәһәрлі токсик затларды қолдану, һәмме жер не десек болады, инсаниаттың қалыптаспаған неше тарихлар бойынша қалыптасқан денсаулығын бұзатуын патастықтар пайда бола бастады. Оның үстіне мына көпшілік әсіресе мына Арал теңізінің құрғап кетуі, оның құрғаған ұлталарынан
şan hamduzlardın kötörülüğü. Bu yeni de şanın atmosferada, suda, havada, avukatın kuramında da hem bir yerde köbeğini alıp geldi. Şimdi müne buna televizyonlardan ham körüp atırsılar. Hatta ki Özbekistan Taşkent kalası. Orta Asya'daki en şanlı pataslık köp kalagaylandı. Şimdi bunların hemmesi birinciden sanat ben öndürüstün ravajlanmına baylanıslı. Ekinciden sol sanat tam öndürüstü ravajlandırganda teknika kavuşçuluğun saklamağı, korşağın ortalıkların tazalığına dikkat vermeu, жоопкерсиздиктин акыбетинде келип чыкты, чыгып атыпты. Бул тек гана Өзбекстанда эмес, бүткүл дүйнөдө сондай. Мен сонун үчүн президентибиз тарабынан чыгарылган карар тап өз убакты. Бул хаммеге тийиштүү шаң тозаңларды азайтуу. Онун үчүн мына жол дептерлеринде да көрсөтүп берип атыпты. Жасылландыруу, жасыл дарактар эгүү, шөлдөргө шөл өсүмдүктөрүн эгүү. Ондон кийин мына дем алуу орунларын көбөйтүү жүдө жакшы ойлонуп кабыл этилген карар деп эсептейм. Сонун үчүн ушул карарларды орлоодо амелге ашыруу бул эң басты максат. Мисалы Арал теңизинин ултанындагы дуздардын, шаңлардын ушуун токтотуу үчүн мына ксерофит өсүмдүктөр делинеди, сууну аз талап этет угун, дузга да чыдамлы. Соларды эккенде бир канча кемчиликтер кетип атыпты. Мисалы теңиз ултанынан кургаган жерлердин хаммесинде кеуп баслагандан өчө бермейди. Мына баканчаклар бар, жерлер бар. Уйурлерге кай убак ана топурак жарылып төмөнгө азмас хава барганчы, ямаса мына суусуликтерге усаган, тышкаларга усаган затлар барып ана топуракты азмас тешпегенче уйурга зат көгөрмөйт. Мына соларды акылга муапык колдонуңуз керек. Бул менде биринчи мартебе Өзбекстанда тажрыйбе. Ушу карарда 2024-2030 жылдарга белгиленген жумуштар боюнча багдарлама да кабыл этилди. Энди коршоган орталыкты коргоо, экология һәм ыклым өзгерүү министрлиги тарапынан кандай жумуштар алып барууда режелестирип атырсыз? Карагалпакстан Республикасы аймагында атмосфера абасынын патаслыгын бакылап баруу максатында 28 дана автоматтасқан станция орнату жұмыстары алып барылмақта. Бұл автоматты станцияларды орнату бойынша ең баста орнататын орындар белгіленіп алынды. Һәм сол бойынша карталары істеп шығылды. Һәм ісләжлер істеп шығылып, ендігі жағында бұларды сатып алу мәселесі бойынша суда маблағларын ажырату бойынша экономика министрлігі тарапынан көріп шығылмақта. Енді ұсылар уақытында сатып алынса һәм халқымызды уақытында осындай шаң боранлардың алдын алу бойынша мағлұмат беріп бару һәм хаваның қанша мұғдарда патасланып тұрғаны хақында мағлұматқа ие болу мақсатында сол һәр жерге таблолар орнатуға белгіленген. Гидромет басқармасы тарапынан әзіргі күнде Нөкіс қаласында екі орында автомат станция қызмет алып барып жатыр. Осы автомат станцияның нәтижесінде күнлік һәм айлық суткалық мағлұматларды беріп барады әр күні. Азыр күнде жаңа карардың орлануы бойынша Нөкіс қаласында таблолар орнату жұмыслары алып барылып жатыр. Енді сол таблолар орнатылғанда халыққа атмосфера ауасының патаслығын анықлап мағлұматларды жеткеріп беру қызметін атқарады. Енді 2028 жылға шекем күшлі шаң боранларды қазіргі жағдайына салыстырғанда 50%-ке кемейту белгіленген. Енді бұның үшін әлбетте
Осы нәтижеге ерсу үшін экологиялық білімді жетілдіру, ілімді рауаждандыру мәселесі алдыға шығады. Қандай бір инновациялық жаңалықлар бар ма, екі болмаса, ілімей ашылуларға бір қандай көз қарастан біз жантасуымыз керек? Шаң тозаңлардың 50% емес 100%-ке дейінем азайтуға жоллары бар. Бірақ солардың әсбап үскенелер, мысалы завод, фабрика болатын болса, ол жерлерге шаңды, ямаса газды ұслап қалатын үскенелерді қою керек. Теңіздің ұлтанын айттық. Ол жерлерге шөлге шыдамды, құмды, дұзды іргетін өсімділерді өсіру керек. Тек қана өсіріп қоймастан, соның нәтижесіне малуымыз керек. Сексеуілер өседі, нәхен болады, 50-60 жыл болады. Құрытыра бермей көрек, оның арасына басқада мал жейті оның, басқада өзімділерді өзіру өрек дегендей. Әне сол арқалы жасылландыру, шаңды жұтату оның, үскенелерді орнату, кейін суғару, үнемлеп суғарату оның, үскенелерді беру, ұғалландыру, микроклимат жарату, әне соңғы саған жұмысларды істеуіміз керек. Сол ақта азаяды. Микроқлым дұш өлкелместіру мәселесі де қойылған, бұны қалайынша әмелге асырсақ болады әлеме көз қарастан? Әлбетте бұл қарарда белгіленіп өтілген, бұл жүда бір ахметлі вазипа есіпланады. Бұл әлбетте ең пайдасы тиетіғын ұсыл болып есіпланады. Микроклиматлар кіші аймақтың ұлыма ықылымының парқ етіғын жергілікілі, яғни ықылымлар болып табылады. Микроклиматқа топырақ, өсімдіктер, жасалма әмаратларының барлығы түсінілді. Мәселен, Арал теңізі толы уақытында су қауаның кіріп келуін алдын алып, нормал климат ұстап тұру қасиетіне ие болғанда, яғни Арал теңізінің суы ыссы аймақларына кіріп келетін хауа ағымынан нормал дәрежеде ұстап тұруға үлкен пайдасын тигізген. Енді жаңағы жоғарыда айтылып өткен микро климат пайда ету, және аймақлардағы, аймақларға, яғни жасалма су хауызлерін пайда ету, бұл үлкен ахметлі тапсырма, яғни вазипа болып есіпланады. Бұнда жасалма хауызлер, яғни су, бұл климаттың, яғни хауа температурасын нормал дәрежеде ұстап тұруы, өйердегі атмосфера хауасын таза болуы, атмосфераға шығатын зәхәрлі газдердің фильтрленіп, нормал дәрежеде ұстап тұруына үлкен пайдасын тигізеді. Енді, мінекей, соңғы 6 жылдың ішінде Арал бойы аймағында, сол кең шөлістаңлықларда, сол шөлге шыдамлы өсімдіктерді егу бойынша жұмыстар алып барылуына қарамастан, соңғы уақытта жиі бақыланып кетті, шаң тозаңлар жиі көтеріліп атырды. Енді бұның себебі неде? Мәселен, алдыңлары бұндай жағдайларды біз ұшыратпайды оны еді. Қандай табиғи факторлар себеп болуы мүмкін? Әлеме жұмысымыздың барысында дикарынан Қарақалпақстан Республикасы аймағында анықлап, зерттеп, қарағанымызда, анализдеп, мониторинг қылып қарағанымызда дикарынан біздердің аймағымызда арқа аймақлар, Шымбай, Тақтай, бір қараөзек районларынан ұшып келіп атырған күллер санының артуы жүз бермекте, ұғасы болмақтамыз әзір. Бұның нәтижесі сол дикарға факторлары әзір күнде дүния жүзінде климаттың ысық бітуі, хауа температурасын көтерілуі ол есіпланады. Әмде біздердің сол Арал теңізін қорғап қалған ұлтанынан күшілі самал тәсірінде дұзлы шаңлардың көтерілуі есіпланады. Дикарғы факторлар сол қазір күнде. Мінекей, айтып атырсыз, дұзылы шаңлы боранлар жиі көтеріліп атырды. Енді халықтың арасында бір аллергиялық кеселіклер де пайда болу табиғи, әлбетте. Енді студиямызға шпакерлерді де мұрат еткен біз. Бұндай факторлардан біз қалайынша қорғанамыз, ұлыма шаң боранлардың сол жиі ұшырасып бақыланып атырған уақытта бұқаралар қандай сол медициналық қағидаларға бойсынуы керек? Шаң боранларының құрамында болатын шаң бөлікшелері жоғары демалу жолы арқылы түсіп, аллергиялық кеселікке бейім адамларда, яғни аллергиялық кеселікке бар адамларда кеселіктің қозуына себепші болады. Бұның және де бір себепші аллергиялық кеселіктер бұл кеп шығуы
полиэтиологик дейді, яғни көп факторларға байланысты кеселік болып саналады. Солардан біреуі, мәселен, өсімдік шаңы. Шаң боран уақытында сол өсімдік шаңлары концентрациясы хауада көбейіп кетеді. Сол себептен де сол аллергиялық кеселіктердің бар адамларда сол кеселіктің қозуына, хаужалуына алып келеді. Бұл енді шаң тозан кеселіктері аллергиялық кеселіктерде енді тек тикарғы фактор емес, бұл бұдан жаңа айтқандай басқа факторлар да бар. Мәселен, өсімдік шаңы, үй шаңы, мәселен, үй шаңының составында болатын майда микроскопик кенелер дерматофагоидез деп айтылады. Хайуанлардың жүлдері дегендей. Һәм сондай ақ аллергия кеселігі бұл нәсілден нәсілге өтуші кеселік болып саналады. Мәселен, со анасында болса 40% кешегем, әкесінде болса 20%, егер ата-анасында болса тек 70-80% кешегем өтеді. Яғни бұл дегені бұл со аллергиялық кеселікке бейім адамдарда жаңа айтқандай шаң тозаң аллергиялық кеселіктерді келтіріп шығаруы мүмкін. Сондай ақ аллергиялық кеселіктердің кеп шығуында 70-80% экология деп айтады. Қоршаған орталыққа қалған 20% жаңа ішкі генофонд дейді, сол айтатқан нәсілдік, бейімшілік, зат алмасудың бұзылуы тоқымалардағы клеткаларда, сондай ақ иммунитеттің бұзылуының себептерінен келіп шығады. Енді шаң боранлар көтерілгенде біз бәрібір әм күнделікті тұрмысымызда өзіміздің мүтәжілігімізді піскеру үшін жұмысларға барамыз, базарларға барып, сол сауда сатып қыламыз дегендей. Бірақ дегенменен шаң боранлы хауаларда адамы қалай қорғану керек? Мәселен, ол мен тұрған жерде көрінбеуі мүмкін көзге, бірақ ұзақтан қараған уақытта шаңның көтеріліп отырғаны айдан анық көрінеді. Бірақ сонда да біздер қағидаларға бойсынбаймыз. Ұлыма осындай уақытта адамдар қандай тәртіпте, ұлыма медициналық қағидаларға бойсынуы керек? Шаңтозалар болған уақытында алажы барынша зәрурлік жағдай болмаған тағдырда үйден шықпастықтарын ілтимас етіп қаламыз. Егер де далаға шығатын уақытларда жеке қорғану ниқапларынан пайдалану керек. Бұнда адам шу жеке қорғану ниқапларынан пайдаланған уақытымызда адам оның тағу қағидаларына әмел еткен халда пайдалануымыз керек. Тикарында өзі шаңның тәсір етуі адам организміне оның миллимикронлық дәрежесіне бағылықты. Егер оның қаншалы майда миллимикрон болатын болса, ол демалу органлары арқалы өпкеге дейін барып, кеселіктерді қозғату ұқыптылығына ие болады. Соның үшін біздер егер де қорған, жеке қорған ниқапларынан пайдалансақ, бұл шо хавадағы шаңды бір қаншелі ұстап қалу қасиетіне ие болғандығы үшін біз өзіміздің организмімізді шо шаңлардан қорғаған боламыз. Шаңның келіп шығуы өзі табиғи һәм жасы антропоген ұсылда шаң тозалар келіп шығады да. Егер де антропоген ұсылда келіп шыққан тағдырда біздер құрылыс дауамында кеп шыққан уақытларында со құрылыс иесіне мекеме басылықларына белгіленген тәртіпте қағидаларға әмел еткен халда құрылыс жұмысларын алып баруға ұсыныслар беріледі. Һәм шаң көтерілуінің алдын алуға қаратылған шараларды көруді ұсыныс етіп қаламыз. Рахмет мағлұматлар үшін. Дүретушілік топарымызбенен орыларды іслеп шығарушы завод қарханалар атрапындағы хауа атмосферасындағы зәһәрлі газлер басымын анықлау мақсатында лабораториялық жұмысларды үйренуді алып барған екен. Хәзір біргелікте тамаша етіп алсақ, соң пікірлесуімізді дауам етеміз. Мархамат. Біз қазақстандық Қазақстан Республикасы экология қоршаған орталықты қорғау һәм ықлым өзгерістері министрлігі қанегелерімен біргелікте біз қазір тұрған аймақта газ мұқдары қай дәрежеде екендігін бірте әзір анықлаймыз. Неге қолыңыздағы аппарат арқылы газ мұқдарын анықладыңыз, яғни лабораториялық жұмыс алып бардыңыз. Енді бұл аппарат газ мұқдарын қалай анықлайды? Бұл аппаратымыз біздің эколаб деп айтылады. Бұл атмосфера ауасын тартасқылаушы зиянлы газдерді завод сыртынан анықлаймыз бұл аппарат арқылы. Бұл аппаратымыз сол уақыттың өзінде шығып атқан газларды көрсетеді.
сері водород газын, диоксид сері газлерін сол уақыттың өзінде көрсетеді. Хам сол уақыттың өзінде қанша мұқтарда шығып тұрғанын көрсетіп, анықлау мүмкіншілігіне ие. Мінекей бұндай лабораториялық жұмыстар қандай уақытларда, қандай жағдайларда алып барылады? Бұл лабораториялық жұмыстар министрлік кабинетінің 737-ші қарар тикарында экология министрлігінің қанегелері тарапынан атмосфера ауасы бойынша әр айда бір мәрте алынады. Су шығынды сулар анықлау бойынша әр ширекте анықланады. Хам топырақ бойынша әр 6 айдан күз һәм бәһәр айларында мониторинг жұмыстары алып барылады. Деке видео көріністілері де тамаша етіп алдық. Осы завод қарханалардан шығып атырған газ басымының проценті қаншадан асып кетпеу керек тикарында? Әзіргі уақытта ірі санат қарханалары рауажланып атырды. Осы ірі санат қарханаларының басқыш па басқыш, баста қаралпақ цемент бар еді біздерде, қаралпақ цемент көмірде істейтін еді. Бұның әр жолдан өткен нелер айтатын еді, бадай тоғайды ол зиян тигізіп атырды. Уйырдегі нелер жоқ қылып атырды деп та. Хайуанатлар әлеміне қатты әсер етіп атыр. Ол қарханалар қазіргі уақытта модернизация қылып қайтадан заманауи фильтрлермен тәмилленді, орнатылды фильтрлер. Қазіргі уақытта біздердің экология министрлігі тарапынан мониторинг бөлімі тарапынан әр айда жаңағы айтып өткендей анализ алып барылады бұл қарханалардан. Анализ алғанда өз белгілі ингредиенттері бар. Соларды нормада емесін анықлап барады. Егер нормадан асып баратырған жағдайда бұларды белгілі талап ескертпе береді, сол ескертпе бер уақытында оларды сапластырмаса, оларға әкімшілік шаралар көріледі. Жаңа айтып отқаныңыздай, өзі ПДК деген нормалары бар. Бұлардың мысалы азот оксиді, двух оксид азот деген бар, сернис ангидрид деген бар, оксиуглерод деген бар. Бұлар сол көмір жанғанда, басқа газлер жанғанда бөлім шығады атмосфера ауасына. Осыларды әр айда анықлап бақылап барады. Енді жаңа көрсетіп отырған герпіс сауытларымыз бар. Герпіс сауытлар алдыңғы уақытлары көмір газды істейтін еді. Газды істеген уақытта халыққа жақын орналастырған. Ол уақытта газден ешқандай ондай халықтан жалыбы да болмаған, выбросы аз болған. Қазір күнде көмір жанғаннан кейін оны ұстап қалушы фильтрлер жоқ. Өзбекстан бойынша жоқ көмір газ герпіс сауытларда да. Соның үшін бұлардан заманауи өзіміздің махалли қылып газды ұстап қалушы су арқалы ұстап қалу нелерін орнаттырып жатырмыз қазіргі күнде. Кешегіде мына көрсеткен герпес сортлардан тексеруге алынды. Бұл бойынша тоқтатымым қойылды. Әзір бұдан кейін, мына көріністерден кейін. Егер тоқтатылмаса, нызамшылықтағы жағдай қандай болады? Тоқтатылмаса, бұл сот арқалы осы үскенелерді орнатылмағанша, су орнатам деген күнге дейін аралыққа тоқтатылу мәселесі көріледі. Осы қарханалар сот арқалы, соттың қарары арқалы тоқтатылады. Егер орнатылғаннан кейін рұқсат беріледі бұларға. Орнатылғаннан кейін лаборатория тарапынан өлшеніп көріледі, нормаға келген ба, келмеген ба, келмеген болса онда да рұқсат берілмейді. Сондай шаралар көріледі. Енді бұл шаң боранларға қарсы күресу бағдарында сол ілімі ірзетілеу жұмысларының барысы қандай Қарақалпақстанда? Қанатландырыла ма? Әзіргі күнде Қарақалпақстан Республикасы табиғи ілім зерттеу институтында біздердің экологиялық процестерді модельдестіру лабораториясында ілімі көзқарастан алып қарайтын болсақ, әзіргі күнде бірқанша ілімі жобалар әмелге асырылмақта. Бұнда сол жоғарыда атап өтілген шаң боранлар һәм шаң тозаңдардың атмосфераға көтерілуінің алдын алу мәселелері бойынша сол көп жылдық ілімі базаға сүйенген халда бұнда сол Қарақалпақстан Республикасы гидрометеорологиялық бақылау орайыменен біргелікте сол республикамызда бақыланып отырған шаң боранлардың мағлұматларын күллер санын жинап, яғни метеоэлементтерінің шаң бораннан алдыңғы күллері қандай болды, шаң бораннан кейінгі қандай хадиселер, яғни хауан температурасы, топырақтың ығалығының қандай дәрежеде болғаны хақында көп жылдық мағлұматлар базасы жиналған. Солардың бәрін мониторинг қылып, әзіргі күнде біздердің экологиялық процестерді модельдестіру лабораториясында
Элеми жой жобалар, проектлер үстінде, азыр күнде жұмыс алып бармақтамыз. Әлбетте, бұл экологияны жақсылау, қоршыған орталықты қорғау хаққында ғап кеткенде, сол біз сол шаң бораңлар хаққында мінеке сөз етіп атырпыз, бұл цикарнан техноген һәм табиғи факторлар себебінен келіп шығатығын болса, мінеке бұл инсаниаттың бүгінгі күндегі сол жауапкерсізлігі себебінен мінеке қаламызда қазіргі уақытта іші топарлар тарапынан түрлі рейд ілажылары алып барылып атырды, бірақ сол шығынды менен байланысты мәселелер елеге шекем сапластырылмай атырды. Бұның үшін сол нызамшылықта сол шығындылар менен істесу мәселесінде бейпаруа болған мәхәлелерге қандай біз шараларды көрсек, бұлардың алдын алған боламыз. Себебі әзір мәхәлле басылықлардың өзі де бейпаруа, сол шығынды тасла орыларында кондитерлердің толып, сол алып кетуші мекемелердің немқұрайды болып атырған жағдайларда жиі ұшыраспақта. Бұл қарарды 2026 жылдан бастап, демек, тәдбіркарларға аймақларды бөлістіріп беру, демек, онлайн шөлгімлестіріп елінген тілермелерге, демек, талап күшейеді. Экология министерлігінің координациялық орай тәрепінен бақылап барылады, демек, сол қарханаларының уақытында алып бару бойынша, демек, бағдарлама талаплар қойылып барылады. Енді осы орында сұрау пайда болады. Мәхәлелерде неше күнде көпқабатлы тұрақ жайларда неше күнде шығындылар алып шығылып кетілу керек. Һәм және бір халықты ойландыратын сұрау, бүгінгі күнде сол шығындыларды мейлі алып кетіліп отырған менен сол үй атрапларын тазалаған уақытта шөплерді, тереклердің бір артықша жерлерін қырыққан уақыттағы шығындылар сол жерлерде қалып қойып отырды. Һәм бұл халықтың ең үлкен машғаласы бүгінгі күнде. Дұрыс айттыңыз, бүгінгінде ақиқатан біз қала, район аймақларында тазалық мәселесі бүгінгінде актуал болып, бұл бағдар бойынша Қарабастан Су Министерлер Кенгесі, әмде Қарабастан Су Экология Министерлігі қайнегелеріме біргелікті аймақларда рейд жұмыслары алып барылып атырды, бұны халқымыз куәсі болып атыр, бірақ тілекке қарсы аймақларда қызмет көрсету санитар қарханалар, бұл Өзбекстан Республикасы Министерлер Кабинетінің 95-ші салық қарарына муапық белгіленеді, талапларына муапық, яғни тұрмыстық шығындар алып шығып кету қағидалары тасдиқланған. Сол қарардағы нормаларға муапық, демек, санитар тазалау қарқана менен аймақтағы мәкан бұқаралары жиыны ортасында жәмәтілік шартнама түзіледі. Көпқабатлы үйлерде әр күнде, ал мәхәлелерде график жасасан, аптесіне, яғни әр 10 күннен алып кетуі белгіленген бүгінгінде Нөкіс қаласын айтатын болса. Шығындылардың категориялары анықланған. Бұл жерде, демек, тұрмыстық шығындыны алып кету үшін бізде, демек, бұқаралар өзі төлем арқалы төлеп барады. Енді күнделікті тұрмыстан басқа, мысалы үшін, өзінің қитақ жерлеріндегі, мысалы үшін, әзір күз маусымы ауыл қожалығы шығындылары есепланады. Оннан басқа бұқаралар, демек, үйінде құрылыс жұмыстарын алып баруы мүмкін. Олардың үйіліп қалады, мысалы үшін, олар құрылыс шығындылары категориясына кіреді. Бұларды алып шығып кету үшін, демек, сол аймақта жасаушы бұқаралар, сол аймаққа қызмет көрсетуші қархананың менен жеке тәртіптегі тарифке муапық алып шығып кетуі көрсетеді. Енді бүгін тілек қарсы көп біздерге мұражат қылады. Мен дейді, мен пұл төйлеп отырпан, дейді да, өзінің қитақ жерінен шыққан ауыл қожалық өнімлерін үйіп қояды, мен мұны алып кетпей атып дейді. Бұны әлбетті санитарлық тазалау қарқана болып алып кетуге мәжбүр емес. Бұны жаңа айтқанда өз алдына тариф бойынша келіскен нарықта алып шығып кетуі керек. Айтып өту орынды, қазіргі уақытта экологияның патасылануына, экологияның бұзылуына, һәм ауаның патасылануына тек қана шаң тозан емес, бәлкім қала һәм көшелерді көбейіп отырған шығындылар да себеп болмақта. Мәселен, мен ішкен бақлаш, су бақлаш кімді, ямаса қолымда пайдаланылған салфеткіні 10 минут, 15 минут тоғымды көшеде алып жүруге мәжбүрмен. Алып жүрмей, лақтырайын десем, табиатқа зиян жеткеремен, алып жүрейін десем, халықтың алдында өзімді нақолай сезінемен. Демек, бұл бүгін күндегі көпілген бұқаралардың басылым машқаласы болады, һәм осы машқалаға шешім табылса, менімше жақсы болар еді деп ойлаймын. Хақиқатында да орылы пікір болды. Мінекей көпшілік бұқаралардан бұндай пікірлер, сораулар туылады. Хақиқатында да бір қолымыздағы кішкене ғана апай бір шығындыны таслайық десек, сол көше бойларындағы таслаушы контейнерлердің санының аз болуы бүгінгі күнде бір үлкен машқаламызда болып келатырды. Қазір күнде енді шығынды мәселесі бойынша қарарлар шығып атыр. Бұл қарарлар кейінгі шыққан қарарымыз контейнерлерді орнату бойынша, мысалы мектептерге, бақшаларға, әрқилы жұмыс орындарына, һәм көшелерде де
адамдардын демалуу орунларында да ушул контейнерлерди орнотуу боюнча бир катар жумуштар алып барылып атырды. Хам орнотпаган карханаларга, мектептерге де бул кадагалоо алып барылып, буларга чара да көрүлүп атырды. Соң үчүн бул жагдай боюнча эледе көчөлөрүбүздө контейнерлерди көбөйтөдү. Бирок жана халкыбыз тек экология жоопкер эмес бул затка. Хамме халктын баары өзү жоопкер экологияны тазалауга, тазалыгын сактоого. Сонун үчүн жана айтып өткөндөй, аны колундагы чыгындыларды, үйдөн чыккан чыгындыларды сол арнаулуу орунларга барып тасалап кетсе, бир экологиябыздын тазалыгына өзүнүн үлөсүн кошкан болар деп ойлойбуз. Хакыйкатында да энди бүгүнкү күндө ушул чыгынды маселесин сөз эткенимизде бир үлкен машкала сыпатында калмакта. Себеби биз сол махалелерде жер жай деп айтабыз го, жер жайларда болгондо ар бир пухара өзүнүн үйүнүн атрапын, коршаган орталыктын азадалыгын сактоого үлөс кошот да, бирок деген менен көп кабатлуу турак жайлардагы айрым пухаралардын бейпарвалыгы мынакей ушундай чыгынды тасалай турган орундардын бир атрапларынын бир тартипсиз тасалап кетип атыпты. Маселен, чыгынды бир күн үйүлүп калса, ал инфекциялык кеселиктердин ошагына айланып калуу мүмкүн да. Сонун ушун халкыбызга эмнеке кандай кеселиктер келип чыгады? Биз кайткенде бул машкаланын алдын аламыз, каралыкты эледе күчөтүүбүз керек чыгар балким. Чыгынды һәм абадагы шаң тозагынын таасиринде адамдарыбызда көбүнесе бронхит кеселиктери, фарингит кеселиктери, аллергический ринит, бронхиал астма, өкпөнүн хроник обструктив кеселиктери, пневмониттер, һәм мындай курулуп болуп аткан жерлерде мисалы минерал шаңлары, кум шаңлары солардын таасири аркасында пневмониттер, пневмоконез кеселиктер келип чыгат. Бул кеселиктер көбүнесе жөтөл, тамак камышып, мурну бүтүү, көкүрөк сырылдоо, бара-бара дем кысуу белгилери менен өтөт. Мындан тышкары шаңлар, ар түрлүү химикалык заттар териге да таасир этүү мүмкүн. Бунда экзема, аллергиялык дерматит кеселиктери, көз эмчек таасир эткен убакта конъюнктивит кеселиктери келип чыгат. Азыркы күндө сол шаң бороолардын алдын алуучу эң дастлепки сол өсүмдүктөр. Аны шаап-шаап алып кетебиз. Куру сол шаң бороонунун самал таасиринде сол жердин бетиндеги шаңды көтөрүп алып ушуп кетүүнө жардамдашып аткан болабыз да. Сону бир шаап алып кетпестен, яны азыр технология аракажыланып атып, сону бир үстүнөн бир пардазлоо маселесине тартипке келдирип, сол жерде шаап алып тастамай сол халатында, яны пардазлоо жумуштарын алып барса бир максатка муваппак болот деп ойлойм. Себеби жер бети өсүмдүк болмаса, яны шаңдын көтөрүлүүнө үлкөн таасирин тийгизет. Демек, абадандаштыруу жумуштары алып барылып атырган убакта сол жантак болсун, сол жабайы чөптөрдү биз сол шаап алып тастоого аракет этебиз. Демек, бул надырыс. Бунун да табият үчүн пайдасы бар. Албетте, сол өсүмдүктө маселен ұстап көрген әме біледі, сонша дәрежеде несі бар, ығалығы бар. Атмосферадағы сол шаңды ұстап тұруға, өзіне тартуға үлкен бір пайдасын тигізеді сол өсімдіктер. Техникаларменен үстін тексіліп, орып алса, бір шаң тозаңының көтеріліп кетпеуіне бір пайдасын тигізеді деймін де. Жүдә жақсы пікірлер айтылып отырды. Зиялы шаңлардың мұғдарын азайту. Табиятқа қалыптасқан шаңлар мәйлі ол космосқа барып азайта алмаймыз. Мына зиялы, зәһәрлі газларды, аэрозольдар делінеді, бағана ана бала айтып кетті. Мына түтін, шаң, дұзлар, бұлардың һәммесі аэрозольдар делінеді. Әне осы аэрозольдар патологиялық кеселіктерді келтіріп шығаратын вируслар, бактериялар һәм басқа да майда организмдер ішінде көп оны. Дем алу жолдары, қан айлану системасы, нерв жолдары кеселіктеріне, нерв кеселіктеріне, һәм басқа да кеселіктерді шаң тозаң уағында күшейтеді. Соны үшін мына экологиялық тәрбие деп атырмыз ғой, тәлім тәрбие. Қожалықтан басылау керек. Бала туылғаннан басталуымыз керек.
Енді қазіргі уақытта сол қоршаған орталықтың патасылануына автотранспортлар санының артуы, олардан шығып атырған түтіндер де тикарға себеп болмақта. Мінекей, міне осы орында біз бұқаралар елі де қырағы болып, бір күн болса да мейлі автотранспортлар сәл азайып жүрсе, сол бірнеше тонналап зәһәрлі газдердің алдын алған боламыз. Қандай ләжілер көрсек болады? Міне қазіргі уақытта Өзбекстанда көріліп атыр сол. Мына бензин менен, салларкы менен, басқа да жанармай менен жүрөтүн техникалардың орнына азыр электромобилдер әкеп атыр. Ешқандай шаң жоқ, түтін жоқ, газ шықпайды. Зарядлейсің менен. Халық өзін өзі тәрбиелейді сөйтіп. Аузы піседі. Кім шаңғыттың ішінде отырғысы келеді? Ямаса жаңағы серебодород бөлініп тұрған мусордың қасында отырғың демейді, демалмайсың. Соның үшін бағана микроклиметке және қосымша нәрсе, әркім өзінің қожалығының қасын таза қылса, сөйерге еші болмаса мына суды үнемлеп, қолды нені жуған суларды шаңды басуға пайдаланса, ішімдік суды үнемдесе, қыраннан тамшылап тұратын болса, соны тоқтатсақ. Әне мәдениет, әне экологиялық мәдениет, әне соғақта ғана біз өздеріміздің жақсы абадан тұрмысымызға жетсеміз. Машиналарды ірку постларында, ямаса мына маршруттардың кейінгі тоқтайтын нелерінде, орларында барып, осылардың нормада жүрген, я нормадан зият жүрген анықлау мақсатында арнаулы приборлар жәрдемінде барып, өлшеу жұмыстарын алып барамыз. Екі мәрте жылына. Бұл ішкі істер министрлігімен қоспа режилеріміз бар. Бұл тек екі мәрте деген зат емес, басқа оқулардан өткеруге болады, ымқаны барынша. Егер де осы автотранспортлар жаңа айтып өткендей ақсақалымыздың нормадан зият жүрген уақытларында жол әрекеті қауіпсіздігі басқармасы инспекторларымен біргелікте нормаға келтіру жұмыстары істелінеді ол жерде. Егер нормаға келсе, нормаға келтіріліп жіберіледі. Егер нормаға келмеген жағдайда жол әрекеті қауіпсіздігі басқармасы инспекторлары тарапынан жәрімалар салынады бар. Енді бұларда жаңағы өткергендегі мақсатымыз сол атмосферасына тасланып, автотранспортлардың тасланып отқан шығындардың одан азайту болып есепланады. Негізі біздер статистика бойынша мағлұматтарға қарағанымызда республика аймағында осы выбросылардың атмосферасына тасланып отқан шығындардың 60% сол транспортларға тура келеді. Қалғаны санат қарқаныларына тұғыр келеді. Соны үшін жағы ақсақалымыз айтқандай, әзіргі уақытта транспортларды шығатын шығындыларды азайту мақсатында газге өткеріп жатыр. Бұрын бензинде жүрген ақта, мысалға бір тонна бензин жанғанда хауаға 788 кила шығынды тасланады. Ал бір тонна метан газ жанғанда 250 кила шығынды шығады. Соны үшін газге өткеру анағұрлым нәтижелі. Ендігі жағында басқыш, президентіміздің есімімен басқыш ба басқыш электромобильдерге өткеру. Ең бірінші кезекте жәмиетлік транспортларды өткеру керек. Электромобильдерге өтіп атыр. Бір жерлерде құяш панелдері арқалы, құяш энергиясын пайдаланып атыр. Самал энергиясы, басқа да энергиялар. Тап сол энергияларды жаңаға айтқан шаңды тоқтатуға да қолданып атыр. Қайсысы жақсы нәтиже береді? Бұланша айтқанда елі экспериментте десеген болады да. Бірақ соның ішінен әпуайы ой жүгіртіп қарасаң, жасыл энергия. Тоғайларды пайда ету, қорғану диуарларын пайда ету, бәлент бойлы ағашларды, мына самалдың ең тикарғы бағдары біздерге арқа, һәм арқа шығыстан самал болады да, 60-70 процент самал сояқтан құблаға, һәм құбла батысқа қарай кетеді. Әне сол арқа, һәм арқа шығыс тарапларға биік тереклерді отырғызу, теңіздің ұлтанында да сондай процесслерді қолдану, оның кейін бар суды, суы бар жерлерге. Мына өзінен микробтарды өлтіретұғын,
питансит өсімдіктер деп айтылады. Бұл микробтарды өлтіреді, өсімдікке зияны жоқ, адамға зияны жоқ. Соның үшін қанигелерменен мәслихатлесіп, әне осындай тереклерді отырғызу. Біздің жағдайымызды жақсы өсетін болса, зиян келтірмейтін болса, шаңды іркетуін болса, егіміз керек. Көрсетуімізде жүді бір ахметлі мәселелер ортаға тасланды, әр бір пікір орылы. Хақиқатында да планетадағы инсаниаттың ана табиат алдындағы үлкен уазипасы һәм парызы бар. Бұл қоршаған орталықтың тазалығын сақлау, жасап тұрған аймақты көклем зарластыруға үлес қосу. Себебі осы арқалы біз өз саламатлығымызды беккемлеп, ұзақ өмір көруімізге тикар жарата аладымыз. Осының менен көрсетуімізді жұмақлаймыз. Сау, саламат болыңыз.